Алматыда 1200-ден астам адам банкрот деп танылды. Мемлекеттік кірістер департаментінің дерегіне сүйенсек, осы күнге дейін азаматтардан 8447 өтініш келіп түскен, оның 6210-ы қанағаттандырылмады. Жалпы жеке тұлға өзін қандай жағдайда банкрот санай алады және оны рәсімдеуге қандай қиындықтар туындайды? Осы сауалдарға жауап алу үшін студиямызға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті қаржы және есеп кафедрасының доценті, экономика ғылымдарының кандидаты Ғалымжан Керімбекті шақырдық. Қош келдіңіз, аға. Қайырлы кеш. Жеке тұлға өзін қандай жағдайда банкрот санай алады? Иә, өте өзекті мәселені көтеріп отырсыздар. Негізі кез келген мәселенің өзінің әлеуметтік экономикалық себептері мен салдарлары болады. Бұл мәселе дамыған мемлекеттерде осыдан бірнеше жыл бұрын оларда өтіп кеткен. Енді бұл бізге осы Қазақстанға да келіп отыр. Енді жаңа сіздердің директорды айтып кеттіңіздер, қаншама адам өзін мысалы банкрот деп жариялап отыр. Енді оны банкрот деп жариялау үшін оның әртүрлі факторлары болады. Біріншіден оның мысалы жаңа деді қарыз көлемі нелердің бірі. Енді екіншіден ол мысалы жаңа деді сол қарыздары сол нақты деректерге сәйкес пе? Оның мысалы жаңа деді мынау соңғы 5 жыл көлеміндегі деректері тексеріледі. Мәселен, кейбір азаматтар мысалы жаңа деді мынау 1-2 жыл бұрын мысалы дайындық жасауы мүмкін де, өзін мысалы жаңа қарыз деп жариялаймын деп, мысалы жаңа банкрот деп жариялаймын деп, мысалы соған дайындалуы мүмкін. Атында мүліктерін бәрін өзінің туыстарына, мысалы жаңа достарына ауыстырып дегендей мысалы да солай жасайды. Енді бұның жаңа айтып отырмыз, екінші мына қазіргі кезде бүгін осы студияны пайдаланып бір айтқым келіп отыр. Жалпы біз бүгінгі күнді ғана ойлаймыз да осы азаматтар. Бұл жаңа мен айтып отырмыз, дамыған мемлекеттерде бұндай қадамдарға бұл бара бермейді. Бұл саналы қадам деп атаймыз. Неге? Себебі бұның болашағы ол азамат мысалы өз жеке тұлғалардың өзін банкрот деп таныған азаматтардың оның болашақта оған мысалы өте көп кедергілер пайда болады. Мәселен, ол 5 жыл 10 жыл мерзімге дейін мәселен ол кредит ала алмайды. Біріншіден, екіншіден ол мысалы жаңа шетелге шығу мысалы шектеп қояды. Көрдіңіз бе мысалы? Сондықтан ол бүгінгі күнді ғана ойлайды, ол болашағына ертең сол азаматтардың былай зиян келтіруі мүмкін де. Сондықтан бұл қадамға адам қазіргі кезде жаңа айтып отырсыздар, бірнеше арыз өтініштер қанағаттандырылмады деп отыр. Қарап тұратын болсақ, бұл 80% жаңа мөлшер деп айтуға болады. Неге? Мынау бұның бәрі жаңа айтып отырмыз, талапқа сәйкес. Мысалы, кейбір азаматтар мысалы жаңа 90 күннен жаңа берешегі өтіп кететін болса, өзінің банкроттын дейді де, жаңа деді мына нені бір жариялай береді. Ал енді бұндай мәселелердің бәрі бұлай болашақта кете беретін болса, бұл қоғам үшін де, мемлекет үшін де мысалы бұл жаңа деді бір үлкен зардабына келуі мүмкін. Себебі осы нәрсені ертең көргеннен кейін жаңа айтып отырмыз, дамыған мемлекеттерде бұндай жүйе өтіп кеткенде де уже оларда тәжірибесінде бар. Олар қатаңдатқан. Мысалы біз қазіргі кезде біз жаңа 5 жыл ғана көлемдеп шектеп отырсақ, оларды мысалы егерде екінші рет мысалы ол тұлға өзін банкрот деп жариялайтын болса, оның өмір бойы жаңағыдай мынау несие алмауға және басқа қалаларға шығуға мысалы жаңағы шектеу қойып қояды. Көрдіңіз, талап қатаңдатылған. Сондықтан біз де осындай нәрсені біз азаматтар осы нәрсені біз ұғыну керек те қазіргі кезде. Түсінікті. Енді алғашында банкроттыққа өтініш беріп кейін қайтарып алған азаматтар болды ма? Ондай азаматтар болады. Себебі басында мысалы өздерін білмеуі мүмкін. Жаңа деді мысалы әртүрлі факторлар мысалы олар бірінші жаңа деді өтініш келіп түскеннен кейін ол азаматтармен жаңа не қалай азаматтармен бір әңгімелесу жүреді, сұхбат жүреді. Мысалы ол жаңа не үшін берді, қандай жағдайлар себеп болды, мысалы енді әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Оған мысалы жаңа кешіріммен қарап олар өздерінің жаңа деді өтініштерін қайта алып жатқан жағдайлар бар бізде. Түсінікті. Енді қай санаттағы адамдардың банкроттық өтініші қабылданады және де қабылданбайды дегендей сұрақ. Енді қай санатта деген кезде жалпы бізде мына жаңа айтып отырмыз, азаматтар саналды түрде де мысалы кейде жұмыссыз деген мысалы жаңа нені бар. Енді біз осы жерде бір жаңа айтып отырмыз, бізге бір мықты жаңа бір идеология қажет сияқты. Мына мысалы кеңестік одақтың кезінде жұмыссыз деген адамның өзі мысалы бір өте үлкен бір ана бір ауыр күнә ретінде саналатын еді. Ол адам мысалы жаңа дейді көшеде жүре алмайтын, болмаса басқа бір жиынға бара алмайтын еді мысалы бір. Сол ал енді қазір бізде керісінше жұмыссыз деген нәрсе бір анадай бір мансапқа бір беделге ие болып кетті де, азаматтар өзіммен жұмыссызбын дейді де мысалы барады да мысалы тіркеле береді. Мінекей осы нәрсені біз кішкене шектесек. Яғни жаңа жұмысқа қабілеті бар мысалы азаматтарды ол жаңа жұмыссыз ретінде тіркеуден мысалы алып тастасақ, енді әрине оның ішінде мысалы жаңа деді мына әртүрлі жаңа мүгедек мысалы жаңа деді өзінің жаңа мүгедектік шектеулі азаматтар мысалы болуы мүмкін, ондайлардың жаңа кешірімен қарауға болады. Сүбелі сұхбатыңызға рахмет. Құрметті көрермен, студиямыздың қонағы болған экономика ғылымдарының кандидаты Ғалымжан Керімбек.